Өткен жұма күні Асқар Бейсенбин әріптестерімен өнердегі достарының назарына өзінің «Жанына жақын» Наурыз Кизет фильмін ұсынды. «Жанына жақын» деуіміздің екі себебі бар. Бірінші, режиссер той жайындағы картиналарды ұнатуы. Екіншісі, бір жарым жыл бойы таспалауы. Осыншама уақыт бір туындыны түсіру үшін ең алдымен махаббат керек секілді. Дегенмен Асқар мырзаға жұмыс оңай болмапты. Мұндай оқиғаны құрастыру мен үшін жаңа бір тәжірибе. Құрылымы жағынан қиын. Егер қарауы жеңіл болса, онда барлығы сәтті болды деген сөз. Дегенмен фильмнің желісі отандасымыз Тимур Бекмамбетов таспалайтын «Елки» туындысына келеді деушілерде табылып жатты. Бірақ Асқар мырза ондай сөздерден қорықпайтынын айтуда. Мен біреулердің ұқсатуынан қорықпаймын, өйткені өзгешелік бәрібір бар. Жалпы новелла оқиғалары ол жаңаша дүние емес. Бастысы салыстырғанда бізді алға қойған дұрыс болар. Әрине, Асқар мырзаның айтуы дұрыс деуден аулақпыз. Өйткені төреші қырағы көзді көрермен ғана. Бірақ Кентал өзіне өзі баға беріп қойғанда секілді. Менің кейіпкерім және мен екеуміз екі түрлі жанбыз. Алайда кейбір жерлерде өзімді ойнап кеткен сәттерім де болды. Бірақ ол аса байқала қоймайды деп ойлаймын. Байқала ма, байқалмай ма, оны кинотеатрға барған соң көре жатарсыздар. Аталмыш картина осы бейсенбіден бастап үлкен экранға жол тартады. Айтпақшы, фильмнің жалғасы да түсірілмек. Ондағы оқиғалар басқаша болатымыз. Бірақ кейбір актерлер түбе көрсетеді. Қазір Шаконың оқиғасы ұзартылады. Келесінде де болатын сияқты. Ой, мен көп оқиғаны ашып жатырмын. Мүмкін Дұғалова мен Бергайтжанды да көріп қалармыз. Екінші бөлімін түсінбей қалмас үшін біріншісіне баруға кеңес береміз.